Айта беріңіз. Жо, Алла сақтасын ол. Одан кейін мәселе Умра мәселесі, көптеген ұстаздардың өзі Қызыл теңізге саяхаттау деген болады. Ол жерде ақылды шомып кетіп отыр су бар. Ол тоқтағанысы негізі. Жақсы. Реклама ретінде ғой. Иә, Қызыл теңізде өзім де болдым. Мынадай мәселе бар. Бірінші сұрағыңызға жауап берейік. Енді қарызданып қарызды қайтару ол аманат. Ал аманатқа қиянат ол мұнафықтың ісінен Алла сақтасын. Сондықтан да қарызды қайтармай жүру ол дұғасына кедергі болады, құлшылығына кедергі болады, Алла сақтасын. Сондықтан ондай адам ғұмыраға қарызға барып келді ма, ол саған сенді ма, ол аманатты қайтарып беру ол сенің міндетің. Кейіннен кейін басқа жұмыспен айналыспа, именно сол қарызыңды қайтарып бер, одан кейін барып мойныңнан жүк түсе, Алла сақтасын. Ондай бауырларға қарызды ертерек қайтарып беру керек. Екінші мәселе жаңа саяхат мәселесі. Ол жерде ихтияри таңдауында. Мысалы, 50 хаж алып барасыз. Ішінде айтады, мына Меккені Алла көрмедік қой дейтін апа аталарымыз болады. Соларға айтады, барасыздар ма десе, барамыз. Жастар да барады, үлкен кісілер де барады, бірақ бәрін мәжбүрлемейді, барыңдар деп. Сосын алып барады, теңіздің жағасына барғаннан кейін дәріс болады, насихат қылынады. Ал енді ана суға шомылу мәселесі біздің немізде болған жоқ, Алла сақтасын. Егер де суға шомылу ар жағына билеп кетіп жатса, Құдай сақтасын, одан да саяхат қылмайық. Сол бір күн құр жібермей, құлшылыққа арнаған дұрыс. Басқа? Ол осы Құран кәрімде адамдар мен жындар құлшылық етіп үшін жаратылды. Яғни жындар құлшылық ете алады ма? Иә. Құлшылық қылу үшін жаратылды. Жындардан да өздерінің арасында ғалымдары бар, олардың да шейхтары бар, олардың да ұстаздары бар, оларда сізбенен біз сияқты нәпсі бар, оларда осылай дәріс береді, оларда осындай құлшылық қылады, тіпті біз намаз оқығанда олар келіп ұйуы да мүмкін. Түсініңіз ғой, иә? Алла тағалаға шексіз мақтаулар, пайғамбарымызға салауат сәлемдер болсын. Пайғамбарымыз сұлушыларды танимыз, жақсы көреміз, құрметтейміз. Бірақ жаңында сіздің маңызыңызда ақиқат бір қырынан жаңа жағынан тағы да танып, иманымызды жаңалап, көзімізге жас алып, сондай бір жақсы әсерде болдық. Мына алысты жақын етіп, дін исламды насихаттап, осы жерге қадам басып келіп жатқан әрбір қадамымызға Алла сауаптан жазсын, әр қадам болып күнәларымызды кешіріп, арқадан қалдап өдеме ақыреттегі дәрежеңіз көтерген болсын. Осы бүкіл жамағаттың атынан сізге рахметімізді айтамыз. Алла өміріңізге, ұрпақ отбасыңызға, мал дүниеңізге берекеттер беріп, дәлім жолыңыз ашық болып, осы дін ислам жолында қызмет қылып, алланың ризашылығын тауып, пайғамбардың шапағатын ала болып, өсіп өне беріңіз. Алла біліміңізді зияда болсын. Иә, Алла тағала елімізді тыныш қылып, баршаңызға иман байлығын беріп, Аллаға сүйікті құл пайғамбарымызға алдайықты үміт болып, ынтымақ берекеті бақытты ғұмыр кешіріп, Алланың құзырына жәннат болып баруымыз Алла баршаңызға нәсіп еткен болсын. Тағы қияметке дейін ұрпағымыз иман исламда жүрсін, құда қалса, бүкіл халқымызға намаз ораза нәсіп болсын. Ет бастаған азаматтарымыз аман болып, елімізде әділдік пен туралықпен басқаруды нәсіп етсін. Амин. Дин ислам өсі өркендеп, сондай бай бақуатты жақсы мемлекет болайық. Мына енді шақыруға ләббә деп көрген сізге Алла разы болсын. Сізді арнайы шақырып басыңызды қосқанына мұхтар имам сізден де Алла разы болсын. Бір керемет сұхбат болды, керемет уақыт болды. Өзімнің жан дүниемді бір рахат тауып, қойнымнан көп бір салмақ түскендей бір күй кештім. Алла баршамыздан разы болсын. Алло. Рахмет, Алла разы болсын.